Атырауда балық шаруашылығы қарқынды дамып келеді. Өндірілген өнімнің 85% шетел нарығына экспортталады. Жергілікті шаруалар бұл межемен тоқтамақ емес. Елбасы жолдауында алдағы 3 жылда өңдеу өнеркәсібі мен дайын өнім экспорттайтын кәсіпкерлерді қолдау үшін 500 миллиард теңге қаржы бөлуді үкіметке тапсырды. Бұл елдегі шағын және орта бизнеске тың серпін берері сөзсіз. Балғатайдай тулаған қиғаш жағалауында 7 кооператив бар. Солардың бірі Каспи балық шаруашылығы. Жылына 2000 тонна су маржандарын аулайтын мекемеде 500-ден астам жұмысшы бар. Балықтың сапасы жақсы, енді жаман деп айтармай, бәрі жақсы. Балықтың келуі жақсы. Ана қыздар жұмыс жасап жатыр, біздер кесеміз, ішін жарамыз. Уақытымыз, арпатымыз алып тұрмыз, балық келіп тұр. Өзіміз жұмысын мұнайтамыз. Сапасы жақсы болған соң сұраныс та жыл сайын артып отыр. Өнімнің 80% шетел нарығына жөнелтіледі. Өңірде жылына 12 мың тонна балық ауланады. Өнім әлемнің 10 еліне экспортталады. Енді Қытайға да Атырауда жасалған балық өнімдері тасымалданбақ. Нарық кеңейген соң шаруашылық өндіріс ауқымын ұлғайтуды көздеп отыр. Ол үшін жеңілдетілген несие алмақ. Президентіміз соңғы жолдауында өндірістік кооперативтің айналысатын экспортқа шығаратын өнімдерге назар аударды. Төменгі мөлшерде кредит алатын болсақ, үлкен қайықтар сатып алып, тағы да моторларын сатып алып, біз тағы да өз өнімімізді молайтар едік. Шағын және орта бизнес экономиканың негізгі тірегі. Сондықтан президент басым жобаларға жеңілдетілген несие беруді жүктеді. Ол үшін ұлттық банкке 600 миллиард теңге қаржы бөлінбек. Жандос Темірғали, Өнербек Жаңабай, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Атыраудан.